президенттің сынынан кейін премьер келді. Бүгін тостос шыққан Семей өңіріне үкімет басшысы барды. Әлихан Смайылов жылу орталығын аралап, әбден ескірген қазандықтарды көзімен көрді. Биыл сіздерге Габасов қазандыққа және орталыққа 1 миллиард теңге бөлінді. Сондай-ақ жылту желілеріне қосымша 3,5 миллиард теңге бөлінді. Енді сол қаражатты тиімді пайдаланып, сапалы жұмыстар жүргізіп жаңғырту керек. Қазір қазандықты шаһарды жылумен қамтамасыз ететін жалғыз үлкен қазандық бар. Ал 20-ға жуық кіші қазандықтар әбден ескірген. Бұл аздай жылу құбырларының 68% шіріп кетіпті. Салдарынан жұрт жазда ыстық суға, қыста жылуға жармайды. Ал орталықтан шығатын зиянды қалдықтар қоршаған ортаға кесірін тигізіп жатыр. Осы мәселенің бәрін шешу үшін заманауи жылу электр орталығын салу керек дейді үкімет басшысы. Алайда оның құрылысы қашан басталатыны әзірге белгісіз.